Жазиралы Жаркент өңірінен екінші дүниежүзілік соғысқа 9000-нан аса адам аттанған. Солардың 3400-ден астамы майдан даласынан оралған жоқ. Бүгінгі женістің 74 жылдығына арналған салтанатты шара барысында ұрыс даласында қаза тапқан сарбаздардың рухына тағзым етілді. Сұрапыл жылдардан сахналанған көрініс көрсетіліп, сол кездегі әндер шырқалды. Отан үшін от кешкен жауынгерлердің ұрпақтары да мерекеге белсене қатысты. Тәуелсіз елдің ұландары орталық алаңға батыр бабаларының суретімен шығып, ерліктің еш ұмыт болмайтынын көрсетті. Жаумен арпалысқан соғыс жылдарында Жаркентке Воронеж қаласындағы жетімдер үйі көшірілген. Сонымен қатар ауыл шаруашылықты аймақ отан қорғаушыларды азық-түлік керек жарақпен қамтамасыз етуге де өз үлесін қосқаны белгілі. Халқымыздың бар тіршілігі, бар жанымыз фашистерге оқ боп кесілдік, еңбек еттік. Қиынды да жастар бақытты заманда өмір сүріп жатыр. Жастарыма тілейтінім еңбеккер болсын, отанымызды қорғай білейік, ұлтымызды сақтай білейік, дінімізді, тілімізді бәрін жөндеп, орында ұстап, мемлекетімізді баянды бақытты етейік. Менің атам Розахонның болса, ол Украина, Белоруссия маңдайында соғысқан. Мен адамды құрметтеймін, мен адамды мақтан тұтам.